Төрт ұлдың оқиғасы, ғибрат алар әңгіме. Дүниеден әкенің өткені қиын екен. Тас түскен жерге ауыр демей ме? Ауылда айрандай үйіп отырған бір шаңырақтың әкесі қайтыс болып, артында әйелі мен төрт ұлы қалды. Аспан айналып жерге түскендей, биік шынар ағаш құлағандай болып, бір қаза бір жанұяны есеңгіретіп тастады. Төрт ұлдың үлкені естияр болатын. Мына қаза оны тіпті есейтіп, ақыл тоқтатқызып жіберді. Кітап оқуды, өнер іздеуді жақсы көретін, қалаға барамын, оқимын, білім қуамын деген армандары бар. Бірақ жалғыз шешесі мен үш бауырын ойлап, балалық армандарынан бас кешіп, әке артында қалған 10 шақты қойдың басын құрап, ауылда қалды. Ауылда қандай қара жұмыс болса, соның басында балалардың ағасы жүрді. Ендігі бар тілегі артынан ерген бауырларын қатардан қалдырмай жетілдіріп, оқытып, шоқту. Уақыт деген заулап өте береді емес пе? Осылай жүргенде табаны күректей 20 жыл өтіп кетті. Енді ағаның шаштарына да ақ кірек бастапты. Інілерін ешкімнен кем қылмай өсіремін деп жүргенде өзі де бір жақты болып қалғанын байқағанда жоқ сірә. Адам өзінен бұрын өзгенің жанын ойлағанда осылай болады екен. Тек әйелі анда-санда ауылдағы өмірге наразылығын білдіріп қояды. Сөйтіп жүргенде жалғыз аналары да мәңгілік сапарға аттанды. Оның артында үңірейген орын қалды. Бір күні қаладағы інілері мен келіндері аға жеңгесін зиярат жасап келеді деген хабар жеткенде ағаның әйелі қатты от алып кетті. Шын кернеп бара жатқан қандай сезім екені белгісіз. Әйтеуір тым ауыр сөздер айтылып кетті. Отағасы, інілерім деп 20 жыл бойы ауылда отырдық. Сен екеуміз не қызық көрдік осы? Еш болмаса аяғыңды артып жүретін жаман көлік те алған жоқпыз. Баспанамыз болса мынау. Келе жатыр әне туысқандарың. Еш болмаса бірнеше күн бұрын хабар айтса қайтеді? Дәл тақап қалғанда не деп келеді? Олар сен екеумізді сынау үшін келе жатыр. Үйде олардың алдына қоятын жөні түзу тәттіміз жоқ. Талай рет айттым ғой саған, қалаға көшейік деп. Есі дұрыс елдің бәрі қалада неше түрлі қызық көріп жүргенде біз отырмыз қу далаға байланып. Осы ма сонда өмір деген? Әй қатын, тоқтатшы сөзіңді. Осыдан 20 жыл бұрын әкем дүниеден қайтқанда оның артында қара тұман қалғанын білесің бе? Сол қара тұманның ішінде барар жер, басар тауымыз болмай біз қалдық. Жалғыз шешем мен туған бауырларым үшін жалған өмірімді құрбандыққа шалмасам, олардың бүгінгі күйі не болар еді? Қорықпа, осы өмірімен бәрі бітіп қалмайды ғой. Құдайдың бізге арнап қойған сыйы бар шығар. Осы кезде інілері мен келіндері де кіріп келді. Арқа-жарқа амандасып, құшақтасып, дастархан айналасына жайғасты. Қараса, қонақтар құрғыл келмеген. Бір сәтте дастарханның үсті жайнап шыға келді. Бұйырған шайды ішіп болған соң үлкен інісі сөз бастады. Айналайын, жан ағам мен алтын жеңешем. Сіздер біз үшін қалаға көшпей, осы ауылда қалып қойдыңыздар. Өздеріңіз ішпей, бізге ішіңіздіңіздер. Өздеріңіз жемей, бар тәттіні бізге жегізіңіздер. Мына отырған үшеуміз де оқытып, білім беріп, аяққа тұрғызыңыздар. Сол үшін сіздерге басымызды иіп рахмет айтамыз. Бүкіл өмірлеріңізді біз үшін сарп еттіңіздер. Менің ендігі сіздерге арнаған азғантай сыйым бар еді. Соны қабыл етесіздер ме? Қаланың ортасынан 4 бөлмелі үй алып, бүгін ғана соның құжаттарын ағамның атына аударып келіп отырмын. Міне соның кілті. Осы сөздерді айтылған жатқанында ағаның көзіндегі жас тігінен емес, бүкіл көзі шайып көлденең ағып жатты. Жеңгесі де кеңсеңдеп отыр екен. Сол кезде екінші інісі сөз алды. Алтын ағатайым менің, мен де сізге жақсы бір көлік аламын деп ақша жинап едім. Мына кіші ініңіз сізге арнап көлік алып қойған. Бүгін біліп отырмын. Сол жинаған ақшамның өзін әкеліп едім. Аз да болса көп те етіп қабыл етіңіздерші. Сіздерге шын ықыласым мен алғысымды білдіремін.
Осы кезде кіші інісі өзінен кейінгі ағасына ренжігендей болып: «Ағатай, менің сиемді айтып қойдыңыз, қызық болмай қалды ғой енді», деді ағынан жарылып. Осы кезде аға мен жеңгенің көздерінен ғана емес, жүректерінен де қуаныш жастары төгіле бастады. Бірақ ол дүние мүлікке бір сәтте кенеліп қалғаннан емес, бауырларының осыншалықты адамшылық қасиетке кенеліп өскенін көрген еді. Осы сәтте ағаның соңғы 20 жылда көрген бейнеттері көз алдынан өте бастады. Інілері оқуға түскенде бір тиындап ақша жинағандары, солардың тамағы аш болмасын деп қалаға ет, айран, сүт, құрт май жеткізіп тұрғаны кино секілді көз алдынан өтіп жатты. Дауысы дірілдеп отырып: «Айналайын бауырларым, мен сендер үшін еңбек еткенде ешкімнен де алғыс күткенім жоқ. Не істесем де шын ниетіммен, жан жүрегіммен жасадым. Енді бүгін төбем көкке екі-ақ әлі жетпей тұр. Аллаға сансыз шүкір. Менің мақсатым бүгін орындалған сияқты. Аман болыңдар бауырларым. Маған керегі сендердің амандықтарың ғана. Көп рахмет сендерге». Осы әңгіме айтылып жатқанда жеңгенің де, үш келіннің де ойларынан ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп деген мәтел өтіп жатты. Шынында да солай емес пе?